2022 жылдың 22 қазанында сағат түскі 12:30 кезінде оңтүстік Кореяның Чолла провинциясындағы Йосо қаласынан жедел жәрдем қызметіне қорқынышты қоңырау түсті. Қоңырау шалған әйел қызы Хейдиннің ваннаға кездейсоқ құлап, тыныс алмай қалғанын айтты. Жедел жәрдем жеткенде Хейдиннің жүзі бозарып, ерні көгеріп кеткен еді. Дәрігерлер оны дереу ауруханаға жеткізіп, жол бойы өмірін сақтап қалуға тырысты. Сол сәттен небәрі 6 келіге де жетпейтін сәби өздігінен әрең тыныс алып жатқан болатын. Анасының айтуынша, ол қызын шомылдыру үшін ваннаға отырғызып, аз уақытқа басқа жаққа алаңдап кеткен. Сол аралықта сәби суға батып қала жаздапты. Бірақ дәрігерлер алғашқы көмек көрсетудің өзінде күмәнді белгілер байқады. Хейдиннің қолы, аяғы және басы түгел көгерген. Кейбір көгерген іздер сарғыш тартып, бұрын пайда болғанын көрсетсе, басқалары да жаңа салынған еді. Кейін жедел жәрдем қызметкерінің бірі Хейдинді көрген сәтте-ақ бәрін түсінгенін айтты. Бұл сәби ұзақ уақыт бойы жүйелі түрде соққыға жығылып келген. Алғашында Хейдин жақын маңдағы ауруханаға жеткізілді. Алайда оның жағдайы тым ауыр болғандықтан дәрігерлер өз күштері жеткіліксіз екенін түсінді. Сөйтіп сәбиді шамамен 110 шақырым қашықтықтағы Кванжу қаласындағы мамандырылған ауруханаға шұғыл түрде ауыстыру туралы шешім қабылдады. Осы екі аурухана арасындағы жолда маңызды оқиға болды. Бірінші ауруханадағы медицина қызметкерлері анасына қызымен бірге екінші ауруханаға баруға тыйым салды. Себебі олар әйелден балаға қатыгездік көрсетілді деп күдіктеніп, бірден полиция шақырған еді. Сондықтан екінші жолы жедел жәрдем көлігінде анасының орнына жергілікті билік өкілі бірге отырды. Кванжу ауруханасына жеткізілген бойда Хейдинге шұғыл ота жасалды. Хирургтар іш қуысын ашқанда жаппай ішке қан кетуді анықтады. Оның денесінде шамамен 500 мл қан жиналған болатын. Бұл кішкентай бөтелкедегі судың көлеміндей. Мұндай қан жоғалту тіпті ересек адам үшін де аса қауіпті. Дәрігерлер мұндай жарақаттардың қарапайым суға батудан пайда болуы мүмкін емес екенін бірден мәлімдеді. Мұндай зақымдар тек өте қатты соққыдан ішкі ағзалар жарылған кезде ғана кездеседі. Кейінгі тексерулер бұл күдікті толық растады. Мидың томографиясы сәби миына қан құйылғанын көрсетті. Мұндай жарақат бұл жаста сыртқы күш қолданбағанша іс жүзінде болмайтын. Рентген нәтижесінде кеуде тұсынан 23 ұсақ сыну анықталды. Оның ішінде 2 қабырғасы толық сынған. Сынықтардың әр түрлі жерде орналасуы олардың әр уақытта пайда болғаны көрсетті. Бұл Хейдиннің бірнеше рет ауыр соққыға ұшырағанын дәлелі болатын. Жиналған барлық дәлел бір ғана қорытындыға әкелді. Бұл жай ғана қайғылы оқиға емес еді. Бұл сәбиге ұзақ уақыт бойы жасалған аса қатыгездік, зорлық-зомбылық болатын. Дәрігерлер 4 күн бойы оның өмірі үшін күресті. Өкінішке қарай, сәбиді аман алып қалу мүмкін болмады. Ресми қорытынды бойынша Хейдин көптеген ішкі ағзалардың істен шығуынан көз жұмған. Бұл жарақаттың барлығы сыртқы күш қолданудың салдары екені анықталды. Яғни, Хейдин суға батып қайтыс болған жоқ. Ол алған ауыр жарақаттарының кесірінен көз жұмды. Хейдин небәрі 133 күн ғана өмір сүрді. 4 айдан сәл асқан қысқа ғұмыры осылайша қайғылы аяқталды. Сол күні полиция оның анасын қамауға алды. Оқиға орнына жеткен полиция қызметкерлері үйден Ян ханымды тапты. Ол сол кезде үй киімінде болған. Көп ұзамай әйел өз нұсқасын айтып берді. Оның сөзінше, Хейдиннің кенеттен жағдайы нашарлап құса бастаған. Сол себепті оны ваннаға апарып жуындырмақ болған. Жуындыру кезінде сәби дәретке отырып қойған. Әйел сол сәтте аз уақытқа алаңдап кеткен.
Хейдин суға құлап кеткенін айтты. Ал денесіндегі көгерген іздері ол жедел жәрдем дәрігерлері жасаған реанимациялық әрекеттер мен қатты қозғалыстардың салдары деп түсіндірді. Сонымен қатар қызына әдейі ешқашан зиян келтірмегенін айтып, бар кінәні жоққа шығарды. Алайда медицина мамандары бұл нұсқамен мүлде келіспеді. Өйткені денедегі көгерген іздердің түсі әртүрлі болған. Бұл олардың бір уақытта емес, бірнеше күн, тіпті бірнеше апта бойы кезең-кезеңімен пайда болғанын көрсетті. Ең бастысы, ешқандай реанимация 23 қабырғаның сынуын, ішкі ағзалардағы жаппай қан кетуді және миға қан құйылуын түсіндіре алмайтын еді. Кейін әкесі Сомырза полицияға үйдегі бейнебақылау камерасының жазбасын тапсырды. Бейнежазбада оқиғадан 8 күн бұрын Хейдиннің төсектен құлап қалғаны көрінеді. Әкесі дәл сол құлау миға қан құйылуы және басқа жарақаттарға себеп болуы мүмкін екенін айтып, мұның бәрі қарапайым тұрмыстық жазатайым оқиға болғанын дәлелдеуге тырысты. Бірақ тергеушілерді мазалаған тағы бір маңызды сұрақ болды. Оған ата-анасының ешқайсысы нақты жауап бере алмады. Тергеу барысында Ян ханым Хейдиннің тынысы қалыптан тыс өзгергенін алғаш рет сағат 12:03-те байқаған анықталды. Алайда жедел жәрдемге қоңырау тек 12:30-да соғылған. Екі оқиғаның арасы 27 минут өткен. Ес-түссіз жатқан әрі тыныс алу қиындаған сәби үшін бұл әрбір секундты шешуші болатын аса маңызды уақыт еді. Уақыт өте келе, әйелдің жауаптары өзгере бастады. Алғашқы тергеуде ол қызын қараусыз қалдырғанын мойындап, өз кінәсін қабылдаған. Бірақ кейін бұл сөзінен бас тартып, небәрі бірнеше сәтке ғана алаңдап кеткенін және қасақана немқұрайлық танытпағанын мәлімдеді. Бұл қарама қайшылық тергеушілердің назарынан тыс қалмады. Іс материалдарын зерттеген сарапшылардың бірі бұдан да сұмдық болжам айтты. Оның пікірінше, ваннадағы жағдай бастапқыда мүлде жазатайым оқиға болмауы мүмкін. Сарапшаның болжамынша, Хейдин суға салынған кезде ол ауыр соққылардың салдарынан онсыз да өте ауыр халде жатқан болуы ықтимал. Егер бұл рас болса, онда суға батып қалды деген әңгіме шындыққа жасырып, болған оқиғаны жазатайым жағдай ретінде көрсету үшін ойластырылған болуы мүмкін. Өйткені қайғылы кездейсоқ оқиға мен қасақана кісі өлтіру мүлде екі түрлі нәрсе. Ал тергеудің басты мақсаты осы екеуінің қайсысы болғанын анықтау еді. Соған қарамастан полиция қолдағы дәлелдер әзірге жеткіліксіз деген қорытындыға келді. Әкесі тапсырған бейнежазба болған оқиғаның толық көрінісін ашып бере алмады. Соттың рұқсатын алғаннан кейін тергеушілер отбасының үйіне қайта оралды. Олар негізгі жататын бөлмедегі және тағы бір бөлмедегі камерасын тәркілеп, жазбаларды цифрлық криминалистерге тапсырды. Мамандар бейнежазбаларды дереу зерттеуге кірісті. Алғашқы кадрларды көрген сәтте-ақ тергеушілердің жағасы ұстатқан сұмдық шындық ашыла бастады. Бейнежазбаларда Хейдинге жасалған көптеген зорлық әрекеттерді анық көрінді. Жазбаларда Ян ханымның сәбиді бірнеше рет аяғынан ұстап, басын төмен қаратып ұстағаны, бетіне аяқ басқаны және басына жастық басқаны анықталған. Аудио жазбаларда оның Хейдиннің өлімін қалайтынын және оны өлтіргісі келетінін айтқан сөздерді де сақтаған. Бұл бір ғана жағдай емес еді. Тек бір аптаның ішінде 19-дан астам бөлек зорлық эпизоды тіркелді. Яғни 7 күн ішінде 19 рет расталған қатыгездік әрекеті болған. Тергеушілер әсіресе Хейдин қайтыс болған күннің алдындағы 22 қазандағы жазбаларға ерекше назар аударды. Айта кету керек, негізгі жатын бөлмедегі камера оқиғаның өзін тікелей түсірмеген, бірақ дыбысты жазып отырған. Таңғы сағат 10 шамасында Хейдин ұйқысында тыныш қимылдап жатқан. Бұл оның өміріндегі соңғы тыныш сәттердің бірі еді. Шамамен 10:40-та
Ян ханымның аяқ дыбысы Хейдинді оятады. Ол қызын көтеріп алып бөлмеден алып шығады. Арада шамамен 1 сағат өткен соң жазбада бірнеше рет қайталанған ауыр, қатты соққы дыбыстар естіле бастайды. Сонымен қатар 10 минуттан астам уақытқа созылған баланың жылаған дауысы жазылған. 10:46-да тағы бір дыбыс тіркелді. Ол Хейдиннің дәретке отырғанын көрсеткен. Бұл жағдай Ян ханымның алғашқы түсіндірмесімен ішінара сәйкес келді. Алайда кейінгі жазбалар оның сөзін жоққа шығарды. Бұл жай ғана бір сәттік ашудың нәтижесі емес еді. Жазбаларда ұзақ уақытқа созылған агрессия, айқай, дөрекі сөздер және одан кейін қайта-қайта жасалған соққылар анық естілген. Кейін баланың жылаған дауысы біртіндеп бәсеңдеп, артынан ауыр тыныштық орнады. Бұл болған жағдайдың қаншалықты ауыр екенін көрсететін еді. Сағат 12:03 шамасында Ян ханым Хейдиннің тыныс алуы өзгергенін байқап, алайда белгісіз себеппен ол көмекке тек 27 минуттан кейін хабарласқан. Тергеушілер тағы бір маңызды детальға назар аударды. Сол таңдағы зорлық басталар алдында әйел қызы туралы «маған енді бұл бала керек емес» деген сөздер айтқан. Бұл сөздер Хейдиннің естіген соңғы сөздерінің бірі болды. Алғашында прокуратура Ян ханымның әрекетін өлімге әкелген қатыгездік ретінде бағалады. Яғни өлтіру ниеті дәлелденбеген қылмыс деп қарастырылған. Бірақ бейне жазбалар мен басқа да дәлелдер зерттелгеннен кейін айыптау бағыты өзгерді. Оның Хейдинге зиян келтіру ниеті туралы айтқан сөздері тікелей дәлел ретінде танылып, іс қатыгездік салдарынан жасалған кісі өлтіру бабына ауыстырылды. Бейне дәлелдермен бетпе-бет келген Ян ханым Хейдинді ұрғанын және оны ваннада жалғыз қалдырғанын мойындады. Алайда ол әлі де өлтіру ниеті болмағанын айтып, өз әрекеттерін ақтауға тырысты. Ал әкесі Сол мырзаның ісі сотта бөлек қаралды. Жазбалар оның бірнеше зорлық әрекеті кезінде үйде болғанын көрсетті, бірақ ол тікелей қатыспаған. Сотта ерлі зайыптылардың екінші баласына қатысты сұрақтар да көтерілді. Хейдиннен сәл үлкен Ханна неге дәл осындай жағдайға тап болмағаны әлі күнге дейін толық түсіндірілмеді. Ол туралы нақты ақпарат аз. Белгілі болғаны, Ян ханым үлкен қызына көбірек көңіл бөлген. Таныстарының айтуынша, ол көбіне Ханнаға назар аударып, кіші қызы оған кедергі келтіргенін жиі айтқан. Сондай-ақ Хейдиннің дүниеге келуіне байланысты Ханнаның алғашқы туған күнін тойлай алмағанына шағымданғаны белгілі болды. Оңтүстік Кореяда баланың бірінші туған күні отбасы үшін өте маңызды дәстүрлі мереке. Ол әдетте туыстар мен жақындардың қатысуымен үлкен той ретінде өткізіледі. Бұл енің болмауы әйелдің ашуын күшейткен себептердің бірі болуы мүмкін деген болжам айтылды. Кейін Сол мырза да әрекетсіздігі арқылы балаға қатыгездік көрсету деген айыппен қамауға алынды. Бірақ Хейдин қайтыс болғаннан кейін оның әрекеттері қосымша айыптарға себеп болды. Белгілі болғандай, ол билікке отбасының ішінде зорлық болғанын хабарлаған таныстарымен байланысып, оларды отбасын бұзды деп айыптаған. Сонымен қатар ол интернетте Хейдинді еске алу жазбаларын жариялаған және балаға көмектесуге тырысқан топтарға сотпен қорқытқан. Ер адам бұқаралық ақпарат құралдарына да түрлі шағымдар айтқан. Тергеушілер бұл әрекеттерді қорқыту және қысым көрсету әрекеті ретінде бағалап, оған қосымша айыптар тақты. Кейін Сол мырза үйдегі екінші баласына ата-ана қажет екенін айтып, кепілмен босатуды сұрады. Алайда сот оның өтінішін еш ойланбастан қабылдамады. Сот процесі кезінде Сол мырзаның әрекеттері көптеген сұрақ туғызды. Алғашында ол полицияға тек қысқа ғана бейнежазба бөлігін берген. Ол сол арқылы әйелін қорғауға тырысқан. Бірақ қалған бейне материалдар тәркіленіп, тың ауқымы белгілі болғаннан кейін оның көзқарасы өзгерді. Оның түсіндірмесі мынандай болды. Ол әйелінің әрекетін қатыгездік деп қабылдамаған. Оның айтуынша,
Хэдинді ұру, басын төмен қаратып ұстау, бетіне қысым жасау және жастықпен басу бала тәрбиелеудің қалыпты әдістері болған. Сот процесі 2026 жылдың басына дейін жалғасты. Қаңтар айында аудандық соттың судьялары сот залында бейнебақылау камераларындағы жазбаларды өз көздерімен көрді. Олардың реакциясы өте ауыр болды. Судьялар тіпті аудиожазбаларды тыңдаудың өзі үлкен психологиялық күйзеліс тудырғанын айтты. Ал заңдағы құрғақ терминдер болған оқиғаның шынайы ауқымын жеткізе алмайтынын атап өтті. 2026 жылдың 28 ақпанында Оңтүстік Кореядағы ең танымал тергеу бағдарламаларының арнайы шығарылым жасап, Хэдиннің өмірінің соңғы апталарында болған 19 зорлық эпизоды туралы барлық қолжетімді мәліметтерді жариялады. Осыдан кейін қоғамда үлкен реакция пайда болды. Әлеуметтік желілерде соттың мекен-жайы мен ең қатаң жаза тағайындауды талап ететін дайын хаттар үлгілері тарала бастады. 3 наурыздан бастап сотқа азаматтардан шамамен 1500 өтініш түсті. Ата-аналардың жеке мәліметтері интернетте жарияланып, олардың үйлену тойындағы суреттері түрлі сайттарға тарап кетті. Ян ханымның жүктілігі мен босанғаннан кейінгі кезең туралы жазған блогы да бағдарлама шыққаннан кейін өшірілді. Бірақ ол туралы ақпарат халық арасында кең тарап үлгерген еді. 5 наурызда ұлттық балалар қатыгездік жасағаны үшін жазаны күшейту туралы петицияға берілді. 5 күн ішінде ол 50 000 қол жинап, заң және сот жүйесі комитетіне жолданды. Сонымен қатар іс Оңтүстік Кореядағы балаларды қорғау жүйесіне қатысты үлкен мәселе қайта көтерді. Соңғы 5 жыл ішінде елде балаларға жасалған қатыгездік салдарынан тағы 96 кәмелетке толмаған бала қайтыс болған. Олардың көпшілігі қоғамға кеңінен жария болмаған. Бұл жағдай халықтың үлкен назарлығын тудырып, балаларды қорғау жүйесін реформалау туралы талаптарды күшейтті. Ал соңғы сот отырысы 2026 жылдың 26 наурызында өтті. Прокуратура Ян ханымға өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасын, ал Со мырзаға 10 жыл түрме жазасын сұрады. Сонымен қатар, екеуіне де осындай әрекеттердің алдын алу бағдарламаларынан өту және балалармен байланысты кез келген қызметпен айналысуға тыйым салуды талап етілді. Оңтүстік Кореяда балаларға жасалған қатыгездік істерінде бұрын жеңіл жазалар тағайындалған жағдайлар өте аз болған. Құқықтық жүйеде әлі де ата-ананың кішкентай балаға қатысты билігі ерекше деген түсініктің қалдықтары бар. Бірақ бір нәрсені түсіну маңызды. Бала біреудің меншігі емес. Бала жеке тұлға. Ал бала неғұрлым кішкентай болған сайын, оның өмірі мен қауіпсіздігі толығымен оған қамқорлық жасайтын ересектерге тәуелді болады. Хэдин ата-анасы құрған әлемнен басқа ешқандай өмір білмеді. Оның үйі оның жалғыз мекені еді. Анасының жүзі оның өміріндегі алғаш көрген бейнесі болды. Ол сүйіспеншілікке бөлену үшін дүниеге келді. Бірақ 133 күндік қысқа өмірінде Хэдин сол махаббатты ешқашан сезіне алмады. Егер де сіздер осындай ерекше қылмыстық оқиғаларды көбірек көргіңіз келсе, арнаға жазылып, қолдап кетіңіздер. Рахмет.